Жаңа маусымда жаңарған түл арнада жаңа хабар, оқиға. Түбектегі төтенше жағдайлар мен оқыс оқиғалар туралы баяндайтын оқиғаның алғашқы хабары телеарна эфирінде. Ассалауму алейкум, көзқарақты көрермен. Бүгінгі оқиғадан көретіндеріңіз. Соңғы кездері Маңғыстау облысында жан түршігерлік жол апаттары белең алуда. Жақында пайдалануға берілген Ақтау-Жетібай бағытында тас жолда ірі жол апаты орын алды. Салдарынан бір адам оқиға орнында көз жұмды. Ет дүкенін қопарып, оқиға орнынан қашып кеткен КамАЗ жүргізушісін ақтаулық полиция қызметкерлері қуалап жүріп, әрең тоқтатқан. Жүргізуші ауыр жүк көлігін автотұрақтан ұрлап кеткен екен. Заң талаптарына сай сыра сатпадың деп бас тартқан сатушы қыз сатып алушыдан зардап шекті. Таңғы бесте дүкеншіге сыра сатпадың деп ашынған мас жігіт қазанда қайнап тұрған ыстық майды сатушының үстіне шашып жіберген. Нәтижесінде сатушының денесін 30% күйік шалған. Соңғы кездері облыста жол апаттары жиілеуде. Салдарынан адамдар ауыр түрде жарақат алып, кейбірі оқиға орнында тіл тартпастан көз жұмып жатыр. Оның себебі неде? Осы сауал көптің көкейінде жүр. Мамандар оны әр түрлі себептермен байланыстырады. Жалпы, басым бөлігі жол жүру жылдамдығын сақтамағаннан болады дейді. Осыдан бір ай бұрын Бейнеу ауданында ірі жол апаты орын алды. Салдарынан көлік ішіндегі 7 адам оқиға орнында қаза тапты. Toyota Camry автокөлігін тізгіндеген жүргізуші көлікті басқара алмай, жол жиегіндегі үйдің қоршауына соғып, сол екпінмен аулаға кіріп кеткен. Қаза тапқандардың ішінде 2001 және 2006 жылы туған балалар бар. Барлығы да оқиға орнында көз жұмған. Көліктің қоршауға қатты соққан соншалық екі адамның мәйітін арнайы техниканың көмегімен алып шығуға тура келген. Қолда бар дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық процессуалдық кодексінің 35-ші бабы 1-ші бөлігінің 11-ші тармағына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, жүргізушінің оқиға орнында қайтыс болуына байланысты бұл іс тоқтатылған. Тағы бір жан түршігерлік жол апаты 27-ші қазан күні Ақтау-Жетібай тас жолының 40-ші шақырымында болды. Оқиға кешкі сағат 19:43 шамасында орын алған. Маңғыстау облыстық ішкі істер департаментінің хабарлауынша КамАЗ жүк көтергіш көлігі мен Газель автокөлік және Скания маркалы ауыр жүк тасымалдайтын автокөлігі соқтығысқан. Салдарынан Газель автокөлігінің жүргізушісі ауыр жарақат алып, Маңғыстау облыстық ауруханасына жіберілді. Ал осы көліктің жолаушысы оқиға орнында көз жұмды. Қазіргі уақытта іс бойынша тергеу жұмыстары жүргізілуде. Тағы бір жол апаты Ақтау-Таушық бағытындағы жолда тіркелді. 4-ші қараша күні Ақтау-Таушық тас жолының 110-ші шақырымында екі жеңіл автокөлік соқтығысып қалған. Бұл оқиға шамамен сағат 14:00-де болған. Екі көлік соқтығысып салдарынан 10 адам зардап шеккен. Олар Таушық ауылындағы ауруханаға жеткізіліп, дәрігерлер алғашқы көмек көрсеткен. Зардап шеккендердің бірі өте ауыр жағдайда жатыр. Оқиғаның мән-жайы анықталуда. Ақтауда полицейлер ауыр жүк тасымалдайтын КамАЗ жүргізушісінің артынан қуды. Полицейлердің жүк көлігін қуып келе жатқанын көрген куәгерлер КамАЗды жүргізген жүргізуші жол ережесін сақтамай, жол үстінде өзі қожа, өзі би болғанын айтады. Оның жол ережесін сақтамағаны былай тұрсын, өзгелерге де кесірін тигізді. КамАЗдың жүргізушісі қала сыртында орналасқан үйлердің арасымен қашып, ол жол сақшыларының тоқта деген бұйрығына бағынбай, бірнеше шақырымға дейін тоқтамаған. Бұдан бөлік жолдың жиегінде орналасқан ет дүкенін қиратып, қашуын одан әрі жалғастырған. Полицейлер КамАЗ алдына дөңгелек жарғыш тізбекті тастап, сол жерде құқық қорғау органдары қызметкерлері жүргізушіні ұстаған. Оның соңынан 8 экипаж жеріп, әрең тоқтатқан. Белгілі болғандай 1981 жылғы көлік жүргізушісі темір тұлпарды автотұрақтан ұрлап алып кеткен. Сондай-ақ оның көлік басқару кезінде ішкілікті күйде болғаны анықталды. Қазір көлік ұрлаған жүргізушіге қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр.
Мас күйдегі ер адам мезгілсіз уақытта ішімдік сатудан бас тартқан сатушыға ыстық май шашып жіберді. Жайсыз оқиға Маңғыстау теміржол бекетінің жанындағы асханада болған. 28 қазан күні таңғы 5 шамасында ішімдікке сылқия тойып алған ер адам асхана қызметкерінен сыра сатуын талап еткен. Сатушы келіспеген, себебі заң бәріне ортақ. Түнгі 11-ден таңғы 7-ге дейін алкогольдік ішімдік сатуға қатаң тыйым салынады. Сыра сатпаймын деп жауап қайтарған сатушыға 30 жасар жігіт қазанда қайнап тұрған ыстық майды сатушыға қарай қазанымен бірге төңкеріп жібереді. Нәтижесінде қыздың денесін 30% күйік шалады. Күдікті 1987 жылы Мұнайлы ауданының азаматы. Қазір ол уақытша қамау абақтысында отыр. Оқиға өрбу барысы мынадай. Төсекке таңулы жатқан Сымбат Қозыбай. Беймезгіл уақытта сыра сатпаған үшін мас күйіндегі ер адам сатушыға қазанда қайнап тұрған ыстық майды шашып жіберген. Нәтижесінде денесінің 30% күйік шалған. Тұрақты клиенті өзінің сол келіп спиртной сұрайды, пиві сұрайды. Пивіні Сымбат айтады, біз деген сағат 10-нан бастап тек, 10-нан бастап қана сатуға рұқсат берілген бізге. Біз қазір бере алмаймыз деп, сата алмаймын деп атқа жасайды. Акошканы жауып тастайды, акошканы жапқаннан кейін ар жағынан ол Сымбатты балағат, анай сөздермен балағаттап, әкесі бар ма, шешесі бар ма, қоймай сөйтіп, жаңа боғауызбен айтып боқтайды. Сөйтеді, ол акошканың ар жағында естіледі ғой. Барлығы естілгеннен кейін Сымбат акошканы ашып, үйіне бар, үйіне кет, үйіндегі адамды боқтайтын жерде өзін боқта деген. Сөйтіп, содан кейін алдында қайнап тұрған, жаңа таңғы 3-тен бері бастап, дайындап басталған заготовка деген қызып тұрған майды бетіне қарай бір тебеді. 20 жастағы Сымбаттың қазіргі жағдайы өте ауыр. Беті, аяғы, қолы, денесі күйген. Дәрігерлер науқастың қалпына келуіне ұзақ уақыт керек екенін айтады. Толықтай жазылу үшін бір айдай уақыт керек болады. Орны қалады, дақ болып қалады, кейде ожоговый, жаңа после ожоговый рубцы дейміз. Тыртықтар болып қалады. Енді бет аймағы, әсіресе мойын аймақтарының терілері жұқа болып келеді, сондықтан да жаңа ыстық тез өтіп кетеді сол терілерге. Сымбат ауруханадан шыққан соң сот медициналық сараптамасы тағайындалады. Талдау қорытындысына сәйкес күдіктіге жаза беріледі. Қылмыстық кодекстің 293 бабы, яғни бұзақылық бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізілді. Күдікті Мұнайлы ауданының азаматы бізде анықталып, қазіргі уақытта қылмыстық процестік кодекстің 128 бабының талаптарына сәйкес Ақтау қалалық ішкі істер бөлімінің уақытша ұстау абақтысына қамауға алынды. Жәбірленушінің туыстары бұзақылық деп белгіленген заңбұзушылық бабы күдіктіге тағылған жазаның ең жеңіл түрі деп келіспеушілік білдіруде. Олар бұл істі тереңірек зерттеп, ең ауыр жазаны қолдануды талап етіп отыр. Өйткені күдікті ыстық майды әдейі шашып жібергенін мойындаған. Демек, өзгенің өміріне қасақана қастандық жасалды дейді туыстары. Аптада болған оқиға осындай. Егерде қандайда бір оқиғаға куә болсаңыз, төменде көрсетілген байланыс нөміріне хабарласыңыз. Келесі апта дүйсенбінің кешінде жолыққанша көрермен.